мына жерінде қате жіберіпсің. Қазір. Қалай болып жатыр? Қарындарың ашқан жоқ па? Жоқ, менде бәрі дұрыс. Сіз ше? Аз қалды, бірінші аяқтап алайық. Жақсы онда, кедергі келтірмейін. Мерерт, тұра тұршы. Мен қазір келем, сен аяқтап ал. Менің сұрайын дегенім, кешегі астың рецептісін үй қызметшісінен алуға бола ма? Әдетте Мариям өз жасаған тамақтарының құпиясын ешкімге айтпайды. Бірақ сұрап көрейін. Рахмет. Біреудің жүрегін жаулайын дедің бе? Дәл таптың. Қайта ғашық болып қалған сияқтымын. Гүлнар, сен үшін өте қуаныштымын. Онда Мәриямнан сұрап білейін. Жарайды. Бітірдім. Тез болып қалдың ғой? Әрең дегенде бітірдік қой. Сізге рахмет, апа. Сіз болмасаңыз, мен өзім жаза алмас едім. Оқасы жоқ. Бірақ алдын ала қуанба. Бірінші тексеріп алайық. Қаласаңыз тексере беріңіз. Сағымда ал уақыт жылдан суылдап аққан ағында көз алдында ай мен жылдар ғайып болар себебі сәл жоғары еліңіз. Е, осылай. Асеке? Мені таңғалдырып, аз уақытың ішінде осындай керемет дайындық жасадың. Шабыттың арқасында ғой. Охо, жаңа музы таптың ба? Жоқ. Неге олай дейсіз? Бұл өзі өмірде бар әйел ме, әлде ойдан жасалынған образ ба бұл? Кезінде маған көп көмектескен кісінің асыранды қызы ғой. Бір-бірімізді көптен бері білеміз. Бұл портрет салған себебім оның түр әлпеті ерекше болғандықтан. Бастысы нәтиже. Ә. Салған портретінде мына вернисажында өте керемет болып та. Жалпы бар қабілетіңді көрсеттің, жарайсың. Туған жердің әсері саған қатты болып жатыр екен, а? Ия, шәке. Соңғы кезде жігерленіп келе жатырмын. Енді шетелге кетпей қалатын шығарсың осында. Ол жағын ойланып жүрмін. Бәрін уақыт көрсетеді ғой. Ал енді менің саған ұсынысым бар, Асеке. Мына көрменің ресми ашылуының алдында сатып алушылар үшін сен арнайы бір жеке көрсетілім жасап көр. Суреттеріңді алдын ала қарап шықсын. Түсінесің ба? Себебі олардың арасында көпшіліктің ортасында жүргенді онша ұнатпайтын, бірақ сурет өнерін жақсы көретін адамдар кездеседі. Енді басымнан өткеннен кейін білген соң айтам ғой саған. Ондайларды білмейді екен ба? Ол жағын маған қалдыр. Жалпы қонақтардың тізімін мен өзім жасап шығамын. Рахмет, жәке. Сіз болмасаңыз не істер едім? Жаман ойым жоқ. Өзіме де пайдасы тиетін болғаннан кейін айтып тұрмын ғой. Жалпы делдал ретінде сенің атағыңның шыққаны маған да керек.
Ал мынау вернисаждың табысты өтетініне ешқандай да күмән жоқ. Ал, мен барып тізімдер жасай берейін. Рахмет. Сізге хабарласып жатыр. Бекнар, сен қанша рет айтам? Жаттығу кезінде мен мазалама. Бірақ хабарласып жатқан сіздің досыңыз, ол туралы көп айтып едіңіз ғой. Е, Асхат, тыңдап тұрмын. Саған айтар жақсы қауым бар. Көрмем дайын болып қалды. Сәтті өту керек. Жарайсың, Асхат. Мені қуанттың. Бірақ осы іске сонша күшіңді салып, табыс көрмейтінің мені қынжылтады. Бауырым, келісіп едік қой. Маған мастер-класс өткізсең болғаны. Сені өмір бойы болса да жаттықтыруға дайынмын. Жарайды, көріскенше. Жақсы, көріскенше. Яс. Яс. Сен өзіңе жаңа бапкер тауып алғансың ба? Не дейсіз? Мұндай соққыларды саған үйреткен жоқ сияқты едің ғой. Өзім үйреніп жүрмін. Оның бекер. Осының кесірінен білегіңді сындырып алуың мүмкін. Сондықтан саған соққы жасау әлі ерте. Алдымен дұрыс қимылдауды үйрен. Қанаттаға, мен бұл жерге білу үшін келген жоқпын. Төбелесі үйрен үшін келдім. Тағы бір рет үстіп айтсаң, сені клубтан қуып шығам. Мен де биші емеспін, бірақ дұрыс қозғалуды білемін. Қарсы сөйлегенім үшін клубты 10 рет жүгіріп айналып шық. Тез! Жарайсың, Дәурен. Бәрін орын-орынмен жазыпсың. Оның бәрі сіздің арқаңызда. Тым асыра сілтеп жібердім. Мен жай көмектестім ғой. Жай ғана емес, сіз айтарлықтай көмектестіңіз. Жарай. Онда мен де қуаныштымын. Осы өткізген соңғы шапта менің өмірімдегі ең керемет кезең болды. Кедерік келдірмедің бе? Жоқ, біз болдық. Енді ең жоғары бал алатыны сенімдімін. Жарайсыңдар, құттықтайын. Апа, әкемнен көлігін айдасам бола ма? Жұмысымды аяқтағанымды атап өтейін деп едім. Камила мен бе? Жоқ, достарым мен. Камила мен әлі қыдырып үлгерем ғой. Меніңше еңбегі сіңген сияқты. Өтінемін, апа. Жарайды. Бірақ көлікті байқабайды. Әйтпесе жөндеуге ақша табуыңа тура келеді. Келістік. Сосын бүгін кешке әкең ұшып келеді. Ұмытпа, ол хабарласты. Атаң жазылып келе жатыр екен. Құдайға шүкір. Онда бүгін көлікті қолданатын соңғы мүмкіндігі екен ғой. Жарайды онда. Байқап жүр. Менің де керемет кездерім аяқталуға шақ қалды. Әрине, қайнатамның тәуір болғанына қуаныштымын. Бірақ, Гүлнар, мен Дәулетпен сөйлесіп көрейін. Саған Дәуренмен кездесуге рұқсат беретін шығар. Рұқсат бермейді ғой бәрібір. Көндіруге тұрсам. Оған қоса осы уақыттың ішінде бізде достасып қалдық. Бір кездері бір-бірімізді жек көргенімізге сене алар емеспін. Айтпа.
Жарайды, онда мен бара берейін. Айтпақшы, Мәриямды әрен көндірдім, мынау тамақтың рецептісі. Көп рахмет. Жарайды, барайын. Жексенбі күні бәріміз бірге түскі ас ішкен, сондай ұнайды. Тіпті дастархан басындағы көңіл күйдің өзі ерекше. Мен жақсы жаңалығым бар. Иә? Біздің колледж облысымыздағы ең мықты оқу орны атануына сәлек қалды. Осылай жалғаса берсе, жыл соңына дейін үздіктердің қатарында боламыз. Керемет қой. Иә. Құттықтаймын, Арман. Рахмет. Мұны отбасымызбен атап өтпедік пе? Құдырмағанымыз ғой, көп болды. Келісемін. Аяулым, бізбен бірге барасың ғой? Не? Әкең бүгінгі күнді бірге өткізуге ұсыныс жасап жатыр. Тасташы андағы телефоныңды енді. Бүгін бе? Неге? Қызым енді жексенбі деген аптасына бір рет болады ғой. Иә. Киноға барып, саябақта қыдырып, бәріміз бір жақсы жерден тамақтанып қайтсақ болады. Жақсысыңыз. Дәл бүгін қыдырамыз ба? Қызым, қызықсың. Әрине, бүгін енді қашан? Қазір хабарласып келуім керек. Сәлем, сұлу қыз. Сәлем. Дәурен, біз басқа күн тойласақ бола ма? Неге? Ата-анамның кешке жоспары бар екен. Онда менің жасаған тосын сыйымды көрмей қалатын болдың ғой. Не тосын сый? Айтсаң, қызық болмай қалады. Ту, ең істейм. Бір жағынан ата-анам қыдырғалы жатыр. Өздері жылына бір ақ рет шығады. Сен де өзіңнің тосын сыйың мен. Өзің біл. Бірақ ертең кеш болады. Ол ұзаққа созыла ма? Жоқ, сағат 6-да үйіне алып келіп тастайын. Жарайды онда, мен ата-анаммен сөйлесіп көрейін. Бір амалын табармын. Хабарын күтемін. Апа, қалыңыз қалай? Жақсы. Бүгін кешке Дәулет келеді екен, соны айтайын деген. Мүмкін оған Шамшаға керек болып қалар, қалы қалай өзі? Жоқ, жай соны ескертейін деген. Жақсы, сау болыңыз. Thank you.
қашам жетіп қалар. Асхат, сәлем, қалың қалай? Бұл Гүлнар ғой? Мен де қуаныштымын. О, құтты болсын. Асхат, менің бір ұсынысым бар. Сені кешкі асқа шақырайын деген, қалай қарайсың сағат 7-ге? Керемет. Жақсы, онда күтем. Үйдің астан кестен шығып жатыр. Қалды? Ештеңе, жай қарап тұрым. Қызық. Аяулымның жұмбақ құрбылары кім екен? Неге жұмбақ дейсің? Жаңа жерден жаңа достар тапқан ғой. Жаңа достар тапқанына керісінше қуануымыз керек. Иә. Әйтеуір, жаман достар таппаса болған. Енді оған бізбен бірге уақыт өткізу қызық емес. Есейіп кетті. Қойшы енді, Арман. Аяулым өзінің құрдастарымен араласу керек. Одан кейін сағат 6-да келемін деді ғой. Сосын барлығым жақсылап қыдырып қайтамыз. Иә. Оған дейін мен жұмыс істей тұрайын. Менің басқа ұсынысым бар. Саябаққа барып қыдырып қайтсақ қайтеді? Саябаққа? Иә, кәдімгі әткеншегі бар саябаққа. Әткеншегі несі? Барып көңіл көтеріп қайтамыз. Сосын екеуміздің бір жерге шықпағанымызға көп болды ғой. Студенттерім көріп қойсашы. Жүрші енді, Арман. Аяулымсыз ба? Енді аяулымда қазір көңіл көтеріп қыдырып жүр ғой. Сосын онымен хабарласып кездесерміз. Жүрші, Арман. Жарайды. Көндірдің. Бірақ бір шартым бар. Тек серуендеп қайтамыз. Әткеншексіз, алтыбақансыз. Жоқ. Әткеншекті де, алтыбақанды да, сиырды де, балмұздақты да барлығын көреміз. Ұста? Мұндай ресмилік неге қажет? Әкеміз қыз емес қой күлмен қарсы алатындай. Енді осындай әдемілікті көрсе, әкем қуанып қалар. Қызым саған не болып жүр? Бұртиғаныңды қойш. Соңғы кездер саған ештеңе де ұнамайды. Ештеңе болған жоқ. Ал меніңше болды. Қане маған бәрін айтып бер. Сіз бәрібір ештеңе түсінбейсіз. Неге түсінбейді екем? Шет жағасын айтып бер. Сосын көре жатармыз. Мына гүлдерді суға қойып қойш. Қайырлы кеш. Қалайсыңдар? Біз де келіп қалдық. Амансың ба? Сәлеметсіңдер ме? Қош келдіңдер. Сәлем. Карина. Карина? Жаным, сені байқамай қалыппын ғой. Амансың ба? Не болып қалды? Өзім де білмеймін. Соңғы кездері мына қызға бірдеңе көрініп жүр. Қабағын түйіп алып, бәріне айқайлап ашуланады. Жалпы махаббатқа ұқсайды ғой. Солай деп ойлайсың ба? Иә, 100%. Сондықтан алаңдама. Жақында ол кезеңде бітеді. Ал сендер қуаныштан жайнап тұрсыңдар ғой. Ісіміз сәтті жүріп жатыр. Аяқталуына аз ғана қалды. Жақсы болған екен. Бірақ қуаныштарыңның басқа да себебі бар сияқты ғой, ә? Кеш жарық. О, қалайсың, не білем? Қош келдіңдер. Сәлем. Елмира, сен бісің? Иә, мен. О, өзіме келіп алайын мен. Кешкі ас дайын. Дастарханға жүріңдер. Мен онда киімді ауыстырып, жуынып алайын рұқсат болса, иә? А, онда біз Рауан екеміз бақшада барып серуендеп қайтайық.
Балалар қайда? Карина өз бөлмесінде, көңіл күйі жоқ. Ал Дәурен достармен кеткен. Айтпақшы, мен оған сен көлігіңді алуға рұқсат бердім. Түсінікті. Жақсы, мен қазір. Сізге екеніңді бөлмейтін. Рахмет. Сирек болса да болып тұрады. А, мынау саған. Ой, рахмет. Ер азаматтардан сыйлық алмағаныма біраз болыпты. Арыма ғой. Шай ішерсің. Рахмет. Келіп отыр. Жұмысыңды аяқтап, көрмеге толықтай дайын шығарсың. Иә, шынымды айтсам, осылай тез бітеді деп ойламаппын. Демек, шабыттандыратын біреу болғаны ғой. Онысы да бар. Айтпақшы, сенің портретің ұйымдастырушыларға ерекше ұнады. Қош. Мәссаған. Тамақтан ал. Менің сиқырлы тағамым. Нәм деген, мен шында таңғалдырдым. Рахмет. Асхат, шынымды айтсам, осындай тағам дайындап күтіп отыратын ешкімім жоқ. Жалғыз болған соң еш нәрсе істегін келмейді екен. Міндет түрде бақытты боласын. Маған сенші. Тек, кішкене күтсең болғаны. Күттесің бе? Енді жасым 18 емес қой. Сен сонда әдемісің. Рахмет. Сен де сондай жауап жақсы жігітсің. Сен мені дұрыс түсінбедің. Түсінбеген қалай? Сонда сен мені... Тоқта, Гүлнар. Сен мұна екемізді... Сен саябақта бет-әлпетім жайлы айтқансың. Гүлнар, мен суретші ретінде ғана айттым. Мен зенгенім сол еді. Бір-бірімізбен жас қандарымыз ше, қалым тұрды. Гүлнар, біз бір-бірімізді білгенімізге 15 жылдай болды. Мен сені бұлай қабыл етті деп ойламап. Кешеш, Гүлнар. Бәріне күнәлі мұна мен. Жарайды, Асхат, кетші. Гүлнар, тағы да кешеш мен. Өтінем. Алмас ол жайлы сөйлесіп, кезесуден қашқақтап жүр. Біресе кезесуді басқа күнге ауыстырады, біресе кеңсеге келмейді.
Шынымды айтсам, сонысы маған ұнамайды. Ертең мен онымен жолығым керек. Сендердің қысқы бақтарыңыз сондай керемет. Маған бұрыннан ұнайды. Расында да, Дәулет, сендердікіндей қысқы бақты ешіден көрмеппін. Шын айтам. Енді мерейтің арқасы ғой. Қаласаң көшеттерін берейін. Сен де үйіңде бақша өсіре аласың. Жоқ, мен онда елге әлі дайын емеспін. Тек бағбанды жұмыс қалмасам. Жастауын әрине. Болмаса, көңілдес болуға тұрарлық кәрлеу де болады. Елмира, қабылан сияқты аңға шықтың ғой, а? Мен қабылан емеспін. Кәрлеу бір мысыққа ұқсайтын сияқты. Ой, қойшы. Жарай, мен үйге барайын. Рауан, мені үйге апарып тастай аласыз ба? Жақсы. Болсақ, мен кете берейін. Е-е, ертең сағат 2-де күтім. Шамшаға жазылып, жұмысқа дайын болар. Хабарласам. Жақсы. Сау болыңдар. Жақсы, Дәулет. Сау бол. Шығарып салмай қой. Жақсы. Сау болыңдар. Айтпақшы, Дәурен қайда? Бағанадан бері хабарласып жатырмын. Тұтқасын көтермейді. Қайда, кіммен баратын айтпадың ба? Енді рефератын сәтті аяқтағанын достармен атап өтпекші болған. Бірақ үйде алтыларда болам деген дейді. Сағат 8:30 болды ғой. Мүмкін достарына хабарласып көрермін. Міне өзі де хабарласып жатыр. Балам, қайдасың? Қандай тау? Дәурен, естілмейді. Бір. Дәурен, қайдасыңдар? Дәурен, я-я мен келіп қойдым. Жақсы, мені күт, барам. Не болып қалды? Көлігі бұзылып қапты. Ол жерде байланысы нашар, сондықтан да хабарласа алмаған. Ол қай жер екен білесің бе? Мен өзім көрсеткім. Маған такси керек. Сағат 9 болды. 6-да қайтам деп уәде берді ғой. Өзім де уайымдап тұрмын. Одан сайын қорқыта бермеш. Отбасым мен күнім керемет өтті. Арман, сені отбасыңмен өткізе алмаған күнің бе? Әлде жоғалып кеткен қызың көбірек алаңдатып тұр ма? Мен бәріне алаңдаймын. Сен қызыңның шынымен кіммен кеткенін білесің бе? Білмеймін. Сонда құрбыларымен емес пе? Білмеймін, Арман. Мен оны тек көлікке мініп кеткенін көрдім. Көлікке дейді? Сен соны маған енді айтып тұрмысың? Аяулым, қайда жоғалып кеттің? Солай болып қалды дегенің қалай? Кіммен қайдасың? Аяулым, аяулым! Байланысы үзіліп кетті. Одан бетер уайымдай бастадым ғой. Арман, қойшы. Ең бастысы аман екенін білдік қой. Бірер уақыттан кейін келемін дейді. Сосын анығын білерміз. Суық екен. Қап, жылы киімді алмаппын ғой. Тауда суық болатын білмедің бе? Бұл жерде түнге дейін қалатынымызды білген жоқпын ғой. Оған қоса мені кінәлай бермеші. Осылай болады деп кім ойлаған? Жарайды, кешірші. Білесің бе? Келгенімізге өкінбеймін. Таудан қарағандағы көрініс шынымен де керемет. Әйтеуір бір нәрсе болса да ұнапты ғой. Айдың жарығымен сенің жүзің басқаша көрінеді екен. Өзімді соншалықты қорқыныштымын деп ойламаппын. Алай деген жоқпын.
сенің бет әлбетің ерекше деген ғой. Бізге келген сияқты. Тірекен сұң қайты өр. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе, Дәулет аға. Қандай досыңмен кеткенің енді белгілі болды ғой. Әкесіз ойлағанда емес. Артын өтіндір. Жүр. Адам деген көрсеткішіне қарап отырмайым екен. Жанармайың бітіп қалыпты ғой. Сезгенде өзіммен алып алғаным жақсы болған екен. Үйде сөйлесеміз. Неге әкеңе хабарласқансың? Басқа кімге хабарласам? Достарыңа да айтсаң болатын еді ғой. Олар бұл жерді білмейді. Келдіңдер ме әйтеуір? Бәрі дұрыс па? Қарындарың ашып қалған шығар. Тамақ жылыта берейін бе? Иә, жаным, жылыта бер. Оған дейін біз сөйлесіп отырайық. Қайда барасың? Кешіріңізші әке. Отыр енді. Е, Оғыз бен араларында не бар? Жай, араласып жүрміз. Бар болған осы. Қашаннан бері? Бір ай болып қалды. Сіз кеткеннен бері. Демек, құдалықтан кейін. Қатырған екенсің. Әке, арамызда ештеңе жоқ. Жай, кейде серуендеп киноға барамыз. Әй, сенің қалымдығың бар екенін есіңде ме өзі? Есімде. Әй, сол құдалықта болған сенің достарың, немесе басқа адамдар ол қызбен кездесіп жүргенін біліп қойса, не боларын ойладың ба? Ондай-ондай болады ғой, әке. Ондай-ондай болады. Сен өзің абырой не екенін білесің бе? Сенің кесірінен Алмас пен ара қатынасымды бұзып алғым келмейді. Мен не істейін? Камилаға ұсыныс жаса деп сені ешкім мәжбүрлеген жоқ. Сен өзің келісім бердің, енді уәдеңде тұр. Әке, Камила менің болашақ әйелім болады деп ойламаймын. Бәлкім өзімен сөйлесіп көріп айтармын, түсінетін шығар? Жоқ, сөйлеспейсің. Алмас пен жобамыздың бітуін күтесің, амалың жоқ. Сезімнің болғаны дұрыс әрине. Бірақ мына сенің кесірінен мен ақшамды жоғалтқым келмейді. Оның үстіне өзің айтуың бойынша айолыммен жай ғана доссыңдар. Демек, онымен кездеспеу саған қиынға соқпайды. Түсіндің бе мен? Түсіндің бе деймін? Түсіндім. Тамақ дайын болды. Жүріңдер. Рахмет, апа. Сонымен, кімдермен болыпты? Енді бұл маңызды емес. Бас сол қызбен жолықпайтын болды. Көліктің рөлінде кім отырған сол күйі айтпадың ғой? Құрбымның әкесі. Қаланың сыртына барып едік, бірақ жанармай таусылып сол жерде тұрып қалдық. Демек, құрбымның телефонынан хабарластың ба? Менің телефонымның қуаты бітіп қалды. Сол құрбыңмен сөйлессек бола ма? Не үшін? Сенің маған өтірік айтып тұрмағаныңа көз жеткізгім келеді. Әке, оның үстіне ұят қой. Сонда бірнеше сағат хабарсыз кету ұят емес пе? Кешірім сұрадым ғой, тағы да сұрайын ба? Әке, жоспарыңызды бұзып алаңдатқаным үшін кешірім сұраймын. Апа, сіз де кешіріңізші. Келесі жексенбі күні міндетті түрде қыдырамыз, уәде беремін. Сонда да құрбың телефон нөмірін берші. Арман, мен де оның артық болады деп ойлаймын.
Оған қоса түн бол. Аяулым, бөлмеңе бар. Қайырлы түн. Сен неге оны өліп қорқыштай бересің, а? Арман, мұндай жағдайға кез келген адам түсуі мүмкін. Оның үстіне әкесі хабарласып жатса, достары не ойлайды? Секілді тәжірибелі қарсыласына қандай тойтарыс бере алады екен Сәбит Даниял байқайық. Екеуі де ашық айқасқа, ашық ұрысқа беттеп барады. Яс, одан пайда жоқ. Неге? Өйткені, мың соққыны бір реттен қайталағаннан көрі, бір соққыны мың рет қайталаған абзал. Жай есіме сақтап алайын деген. Жай ауан соққаның пайда жоқ. Одан да мен саған берген жаттығыларды қайтала. Жаңасын күтпе. Дес, асықпа. Мектептен кейін бірден жаттығуға кел. Я, Шамшаға, келдім. Бәрі жақсы, рахмет. Өзіңіз қалайсыз, бәрі дұрыс па? Онда сағат 2-де үйге келіңіз. Ләмді түскас болады. Көріскенше. Нәулет, кеңсеге барасың ба? Жоқ, бармаймын. Жолдан шаршап келдім, демалам. Түскасқа қонақтар келеді. О, тек түскасқа ғана емес сияқты ғой. Қалайсыңдар? Әде ерте келдім. Сені көріп асықтым. Қайырлы таң. Онда мен Мәриямға қонақтар келді деп ескертейін. Қалай, әкеңнің халі жақсы екен? Қуаныштым. Рахмет, дәрігерлердің арқасында. Сәлеметсіз дәлелта, келуіңізбен. Рахмет. Тым болмаса, бүгін Дәурен үйде ме? Тым болмаса дегенің қалай. Иә, үйде ұйықтап жатқан болар. Бірақ оянатын уақыт болды, сондықтан да ұялмай бара бер. Стамбул қалай екен? Жақсы, бірақ аурухана мен үйден басқа ешқайда болмадым. Өзің қалайсың? Бекер ерте келмедің ғой, а? Бекер бәріне күмәнмен қарайсың. Мен саған құрылыстың барлық құжаттарын көрсетуге алып келдім. А, иә, сағат 2-де Шамшаға мен Рауан келеді. Дәулет, біз екеумізге сөйлесу керек. Өзің түсінесің, мен де әкемін. Ана Дәурен мені Камиланың басына айналдырып жүрген көрінеді. Дәурен? Дәурен, тұршы. Тұршы. Дәурен, тұр деймін саған. Апа, тағы жарты сағат ұйықтай тұрайыншы. Дәурен, тұршы, мен сенің апаң емеспін. Дәурен! Камила, сен бұны не істейсің? Әкеммен бірге қонаққа келдім. Сағат қанша болды? Оннан асты. Дәурен, сен маған бір нәрсені түсіндіруің керек. Не болды? Жай ғана табиғат. Бұл жай ғана табиғат емес, сенің маған көрсеткен құпия жерің. Мен не болды? Бұл сурет қайдан жүр? Я, дәл соның өзі. Бұл суретті қайдан ал? Сен оның парақшасына неге кіріп жүрсің?
сұрама, жауап бер. Ол бұл суретті қайдан алып? Қайдан білейін? Алдама. Неге оны ол жаққа апарасың? Сонымен екеуің аралас жүрсіңдер ме? Неге олай ойлайсың? Сен менен үш апта бойы қашып жүрдің. Неге екені енді белгілі болды. Камила, мен рефератпен жұмыс істедім. Сен білсең бар апамнан сұра. Сен маған ол жерде тек әкең екеуміз ғана білеміз дедім. Иә, бірақ шын мәнінде ол жерде көп адам біледі. Камила, қайдағын ойдан шығара бермеш. Сенен басқа маған ешкім керек емес екенін білесің ғой. Келші маған. Карина, сәлем. Сәлем. Карина, досымсың ғой. Қысқасы сенің маған бір көмегің керек болып тұр. Қандай? Менің қызым бола аласың ба? Бірақ шын емес, өтірік. Не? Мұндайды айтатындай сенің есің дұрыс емес шығар. Ештеңе істеудің керегі жоқ, тек менің қамқоршыммен танысып, кездесіп жүргеніміз арасасам болды. Кеч, менің жігітім бар. Оның менен күмәнданғанын қаламаймын. Бәріңе сәлем. Сәлем. Мұнда не істеп тұрсыңдар? Диас, маған өтірік қызым болшы деп ұсыныс жасап жатыр. Естірсіме шығар. Саған қызыңның болған не үшін керек? Оның тек өтірік қызым болға келіскен адамыған айталам. Қиын екен. Жарайт, мен ақ бола салайын. Не істеу керек өзі? Қамқоршыммен танысып, кешке кездесіп жүргенімізді растайсың. Кездесу. Жаман емес. Шын айтқанда кездесу болмайды. Тек күнде үй телефонына хабарласып тұрасың. Мен әр кеш сайын бір жерге барып тұрым керек, сол үшін сылтау іздеп тұрмын. Қамқоршым артық сұрақ қоймас үшін. Қайда барып тұрасың? Ол маңызды емес. Кестік пе? Жарайды. Тек бір шартым бар. Бір рет болса да кездесеміз. Тоқта қуанба. Тек қайда баратыныңды білсем болған. Кенет ұрлық жасайтын болсаң, сенмен бірге жауап бергім келмейді. Жарайды. Онда кешке жетті. Біздің аулада кездескенше. Маған қызымның абыройы қымбат. Иә, түсінем. Бірақ Дәуреннің қазір қызы жоқ екеніне мен сенімдімін. Оған қалай сенімді бола аласың? Шөпті үйде болған жоқсың. Егер олай болса, Меруерт оны міндетті түрде біліп маған айтушы еді. Білуімше, Дәурен ол кезде өте көп жұмыс істеген. Тамақ дайын болды, жүріңіздер. Камила қайда? Балалар жоғарыда. Дастарханға жайғаса беріңіздер, мен шақырып келейін балаларды. Жүрмесін.